Барлықтарыңызға сәлем, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен өзімнің ең қымбат, ең жылы естеліктермен бөліскім келіп отыр. 2024 жылы 29 наурызда біздің тұңғыш қызымыз, тұңғыш немере, тұңғыш жиен Айназ дүниеге келген болатын. Сол жылдары мен YouTube канал жүргізбегендіктен естеліктерім сақталып қалғанын қалап, бүгін сол видеоны дайындап түсіріп жатырмын. Ертеңгі күндері осы видеоларым жойылып қалмас үшін маңызды деген кадрларды сақтап қалғым келіп отыр. Ал енді барлығын басынан бастайық. Атап өткендей 29 наурыз күні қызымыз дүниеге келді. 31 наурыз күні бізді перзентханадан шығарып алды. Soft strums of the warm acoustic guitar, then with the gentle sound of the waves crashing against the shore, a serene melody weaves through the breeze, creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow. The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil sense tape of this coastal escape. Let the music guide you into an untouched paradise where stress dissolves like footprints in the sand. Перзентханадан шығып келген күні Рамазан айы болғандықтан, барлығының аузы берік болғандықтан үйге қонақтар кешке келді. Кешке ауыз ашарға келді. Бөпені көріп кетуге бір жағынан. Сөйтіп, Айназ қызымыздың есімін азан шақырып, менің жолдасымның бөлесі Ерасыл қойған болатын. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله. Senin adın Aynaz, senin adın Aynaz, senin adın Aynaz. Қызымыздың атын Айназ деп өзінің туған әжесі қойған болатын. Ең қызығы бұл ат Айназдың нағашыларына қатты ұнады. Себебі менің отбасымда екі қызбыз. Менің есімім Назерке, сіңілімнің есімі Айзере. Әкем Айназ деген есімді естіген кезде қатты қуанды. Өзінің екі қызының есімінің буындары бар деп. Сол жылдары Қосары, Ақтөбе, Орал сынды қалаларда су тасқыны болып жатырды.
Және де біздің қаламыз Атырауда жайық өзенінің тасу қаупі бар деген төтенше жағдай жарияланған болатын. Бір жағынан қорқыныш, үрей сезімі бой алып жатырса, біздің үйде ең жылы, ең тәтті балапанымыздың дүниеге келу қуанышты сәттері болып жатты. Қолымда жаңа туған қызым, жүрегімде ана болу қуанышы, ал ойымда барлығы жақсы болса екен деген тілек. Төтенше жағдай жарияланғандықтан, менің күйеуім мемлекеттік қызметкер болғандықтан жайықтың жағасында қарауылда тұрған болатын. Егер де ауылға қауіп төнетін болса, ең бірінші болып хабарлау үшін. Түнде кезекшілікте, күндіз жұмыста жүріп, ол біздің қызымыздың қалай өсіп жатқанын байқамай да қалды. Қазір соған өкініші бар. Бірақ та барлығы оңалып, жақсы болып кетті, Аллаға шүкір. Қазір енді барлығын кезек-кезегіменен сіздерге айтып өтейін. Мынау қолымдағы Айназ қызымыздың алғашқы альбомы. Жалпы жас аналар ең бірінші балаларына осындай альбом арнайтыны анық шығар, иә? Мен ондай нәрселерді қатты жақсы көремін, сол үшін осындай альбомды қызымызға деп арнап жасадым. Бұнда УЗИ-ден бастап барлық естеліктеріміз бар. Ал мынау роддомнан шыққан кезіміздегі суреттер. Келесі беттерде Айназ қызымыздың әке-анасы туралы, ата-әжесі туралы естелік суреттер. Ал келесі беттерде Айназ қызымыздың бесік тойы. Біздер бесік тойдан бұрын Айназ қызымызды 9 мамыр күні қырқынан шығарған болатынбыз. Бұл рәсім үйде шағын өзіміздің отбасымыздың арасында өткен болатын. Şaşın alın mı? Айназ қызымыздың кіндік анасы ретінде Мөлдір Апатайды сайладық. Жалпы осы қызымыздың дүниеге келуіне себепкер бірінші Алла, екінші дәрігерлер және үшінші Мөлдір Апатайымыз еді. Менімен бірге перзентханаға қазіргі тілмен айтқанда доула болып кіріп, босандырып, Айназ қызымызды алғаш көргендердің бірі еді. Сол себепті де үй ішімізбен кіндік анасы ретінде Мөлдір Апатайдың болғанын қатты қаладық. Ол өте бауырмал, сондай мейірімді жан. Мөлдір Апатай, біз сізді жақсы көреміз. Айназдың сол кісіге ұқсағанын қатты қалаймын. Ayakta piyatasını seksek et olma. Ey bayanım. Қырқынан шығару, 40 күн 40 тілек айту арқылы шығару дейді ол. Соған енді су жинаймыз 40 тілек арқылы. 80'de сол 8 тілек айтып Sizin yaşınızda görürsünüz. Иә, соны айтамын. Или 10 айтыңыз, 10. Бақытты болсын. Дені сау болсын. Үлкен болып, ой жетсін. Kızımız bақытты olsun. Çocukta su almayın mı? Deni sağ olsun. Akıllı olsun. Ғұмырлы olsun. Neyim bakırış gerek ya? Кішкентайлап біледі ғой. Иә. А? Кішкентай. Иә, кішкентай бай. Ал өмір жасы ұзақ болсын. Атасы, әжелері сияқты өнерлі болсын. Қол нағашылар, үлкен нағашы әжесі сияқты тортты, дәмді болсын. Өзі тәтті болсын. Артынан ергендері көп болсын. Ал бақытты болсын. Иә. Ата әжесінің сүйікті қызы болсын. Нағашы әжесі мен нағашы атасының сүйікті жиені болсын дейміз. Әжесінің Сұраған бәрін береміз ғой. әжесінің сүйікті қызы болсын дейміз ғой. Ал бажырасылық тілейміз. Денсаулығы мықты болсын. Бақытты болсын, зейінді болсын,
ақылды болсын, бақытты балалық шақ тілеймін. Bismillahirrahmanirrahim. Ата аз болса 10 тілекті айтуға болады. Қари хафиз болсын, Неше болды? Сен саламатсыңдар ма? иманда болсын. Мама өзі қиын болады да, сол балдар соңғы басынан таратып келіңдер деп ақша береді. Көшедегі балдарға таратасың ба? Сол 40-на дейін соңдыра күнде де. Ғұмыр жасы ұзақ болсын, иман жүзді болсын, білімді болсын, атасы мен әжесінің сүйікті сүйкімді немересі болсын. Әдемі қыз болып өссін. Қызымыз саналы болсын, салиқалы болсын, иманды болсын, ғұмырлы болсын. Бәрімізге де қызығын көрсетіп, аман есен өсіп кетсін. Иманды болсын, ақылды болсын. Дені сау болсын, ғұмырлы болсын. Илеш кечеш, бір тілек болса да. Үлкен қыз бол, өз денсаулығың сау. Үлкен азаматша болсын. Отбасының тәтті қызы болсын. Амин. Осы тілектердің барлығы қабыл болып, Алланың құлағына шалынып. Амин. Батыр да, батыл да, жан-жақты айтып жатқан жаңағы иман жүзді деп барлық тілектер. Амин. Артынан ерсін деген тілектер. Айназ қызымызды қырқынан шығару өте қарапайым өткен сияқты көрінді. Бірақ қазір қарап отырсам, жүрегім ерекше елжірейді. Ана болудың алғашқы айлары, уайым, қорқыныш, ұйқысыз өткен түндер. Бірақ жүрегімізде толы махаббат. Сен бүгін қырқыңнан шығып, 40 күн болып, бия күміс қасық суға түсіріп жатыр. Бисмилля. Осы суға Инабатты, иғала, бойжеткен болып өссін. Әке шешесінің, ата әжесінің көз қуанышы болсын. Нағашы атасы, нағашы шешелерінің барлығымыздың ортамызда ерке қыз болып өссін Алла. Маңдайына шаң тимесін. Бақытты балалық шала, ұзақ өмір, бақытты балалық шағын қызықты өткізіп, ұзақ өмір сүрсін. 40 қасық суға шомылдырып, тырнақтарын алып, адам қатарына қостық деуге болады. Ал 29 маусым күні қызымызға 3 ай толған кезде бесік тойын жасадық. Jan, hello. Hello, my friends. What are you doing? What are you doing? Мы готовимся к празднику. Какому? Шулейхана нашей дочери. Что ты делаешь? Я оформляю обертки. Шоколад. Спанч Боб, да? SquarePants. How are you? I'm fine. Thank you. What are you doing? I'm sitting. Какие слова я знаю, да вы же мне молятся. Мынаны айтайын десем, оны білмеймін қалай айтатынымды. Әр қонаққа беретін тыштырмайларды осындай пакетикке салып дайындап қойдық. Неге кеш деп сұрасаңыздар, жаңағы атап өткенімдей ауылымызға келетін жолды су басып шайып кеткен болатын. Қаладан келетін қонақтарымыз бар болғандықтан біздер сол жолдың жөнделуін күткен болатынбыз.
gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody weaves through the breeze, creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow. The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil sense tape of this coastal escape. Let the music guide you into an untouched paradise where stress dissolves like footprints in the sand. Міне бесік тойынан осындай суреттер бар. Айназ қызымызды бесікке жеміс құдағайымыз салған болатын. Қызымызды әкесінің жатқан бесігіне салған болатынбыз. Ең қызығы бұл бесікті менің жолдасыма нағашысы өзінің қолымен жасап берген болатын. Күйеуімнің бесігіне 25 жылдан кейін өзінің қызы жатты. Керемет, е? Ал мынау келесі бетте Айназ қызымыздың шомылу сәтінен. Ең алғаш оны шомылдырған өзінің әжесі. Алғашқы немересі болғандықтан, бір жағынан 15 жылдан кейінгі ұстап тұрған сәби болғандықтан, кішкене әжеміз сасқалақтап қалған болатын. Әрі нәресте құттай болады ғой. Қалай ұстарыңды да білмейсің. Менің қолыммен істеп. Міне суға түскен жүнге дойдыңыз. Бұл ең алғашқы шомылдырған кадрлар. Айназ қызымызға 1 апта толған кезде атасы шашын алды. Мұсылманша шашын алған болатын. Ал қазір Айназ қызымыз 2 жасқа жақындап қалды. Иә, міне. Өзінің суреттерін күніге қарайды. 9 ай болғандағысы ғой осы Айназ. Білесің ба? Сен анаңа рахмет айтасың ба, осындай суреттер жасап қойғаныма? Осындай альбом жасап қойғаныма? Ай сайын сені суретке түсіргеніме, осындай видео жасап жатырғаныма рахмет айтасың ба ертең маған? Осындай жылы естеліктер жасап жатырғаныма? Сіздер көрген кадрлар телефонымда жай ғана сақталып тұрған еді. YouTube каналған 16-да 9 форматында емес, 9-да 16 форматында болса да осы видеоны жасап естелік қалдырғым келді. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Егер ұнаса, лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіздер. Дәл осындай қарапайым сәттер ең қымбат естелікке айналады. Е, қызым? Дача? Конечно. Е, жаным, со. Е. Болашақта Айназ өзінің қандай кезде дүниеге келгенін, қандай жағдайлар болғанын, оны кім бесікке салып, кім азан шақырғанын,
не себепті кіндік анасын мөлдір апатайды таңдағанымызды білсін деп осы видеоны сақтап жатырмын. Айназ, сен өмірге келген көктем ерекше болды ғой, білесің ба? Сыртта су тасып жатты, ал біздің үйде махаббат тасып жатты. Айназ қызымыз біздің тыныштығымызға айналды. Уақыт өтеді, бала өседі, бірақ осындай естеліктеріміз сол кездің иісін, жылуын сақтап қалады деп ойлаймын. Егер сіздердің де архивтеріңізде осындай видеолар бар болса, сақтап қойыңыздар. Ертеңгі күні өздеріңізге рахмет айтатын боласыздар. Так, все, я снимаю видео. Можете помахать, что-то сказать, я не знаю.